А? Я? Бір-бірімен сөйлеспейді тек, келген адамдарға сөйлеп тұрады екен, иә? Бізде әңгімені айтып отырады ғой саудагерлер. Бұлар бір-бірімен сөйлеспейді екен. Мына жақтан кіреміз ғой. Иә. Духи деп жүрсем, духи емес екен. Мынау не супермаркет па бірдеңе ғой. Так, 27 мың теңге. 1 000 теңге ме? Нормально. 27 мың теңгемен шаққанда где-то 1 200 болады. Олар да сондай. Ана нелер? Ана жерде ана сухофруктылар ше? Бізден кәдімгідей арзан екен. Бізде әнеуір 2,5-3,5-5 мыңнан ана сырты шоколадталған іші клубникалар 1 200 дейді. Неше түрлі нәрсе берді ғой, мынау не? Кокос дейді. Кокос, банан цветінен шығар, боун дейді ішінде. Иә, иә, кокос сол ғой. Кокос. Мен шешіп қойшыйшы. Мынау не нәрсе? Айва дейді, отборная дейді. 1 200 теңгеден. Иісі күшті екен мынаның. Біздегі жеп жүрген айва емес қой, айва дейді. Айва деген не? Груша мен алманың қосындысы ғой. Бізде ана онша емес қой, қытайлардікі келеді ғой бізге. Білмеймін, иіс анадай иіс болмайды ғой бізде. Күшті иіс. Өзінің сорты сондай шығар, іші қоспайды еді ғой. Қарайды мынау не бар, қарай қарасын. Сникерстің бағасын көресіңдер ма? Сникерс 5990 дейді. Біреулерге көрсетейік. Рахат 3990 дейді. Яшкин 10 000 дейді. Ау. Қайсы? Қой, шоколад алма құрсын жоқ. Бағаларынан адам шуршайды құрсын. Әлі үйренісе алмай жатырмыз ғой бағаларына. 10 000 дейді, 15 000 дейді, 25 000 дейді. Шоколадтары нелері. Мына жерде алматинский халва тұр. 11 990. Сізде. Бәрі мен үші сияқты. Олардың үші сияқты. Дәл ақтөйдегі не сияқты, Анвардың үші сияқты демейміз. Айран бірден аласың ба? Әне сүт тұрып. Сіз кімсіз салымын?
қазір. Мына жерде болады ма? А, литровый аласта? Йогуртай. Қайсы йогурт? Мындай штучныйлар алма, қалқа. Мындай штучный алма. Қарынғы шетін литровый ал. Жоқ-жоқ, мынандай сияқты литровыйлар. Он печенье сын. Бағасы.